Tarsis įlymėvo težį, uomba tak niekežė, da ty da kau jėkežė, žė tak nie Амагар, Казахстан или ты? Кутты болсын тәсіздік мерекесі, мақты болсын елінің керекесі, тату-тату-тату боп халқымыз арқашан кепесін ған жер берекесі. Мен бақытты болын Қазақстан елінде, Қазақстан жалау көтеремін жоғары. Көк аспанда? Көк аспанда күн-күн-күн. Қазақ таржауы көкеме сұқтеттеп, елін ұшы қабағы. Балабақша шағын 2012 жылы ашылды. 40 орынға шақталып салынған. Екі топта 4 тәрбиеші, 2 педагог жұмыс істейді. Балалар үшін енді барлық жағдайлар жасалынған. Өзіміздің тәрбиешілерімізге келіп кетсек, мінекей 4 тәрбиешіміз бар. Біреуі жоғарғы санатта. Үшуі мінекей модератор, педагог алды міне осы биыл. Барлық қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 30 жылдығы мен шын жүректен құттықтаймын. Көк байрағымыз желбіреген, бүгінгі де абыройлы да айбынды, беделді де берекелі, ынтымағы мен бірлігі жарасқан еліміздің тәуелсіздігі баянды болсын деймін. Тәрбиешілер құрамы нағыз өз ісінің шеберлерімен жасақталған. Жоғары санатты біліктілікті арттыру курстарынан өткен мамандар. Әрдайым түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындардан көрінуде. Бүгінде олар жаңа оқу жылына толықтай дайын. Мен осы Әйгерім балабақшасында 7 жыл еңбек етіп келе жатырмын. Біз Ақбота тобында біздің балаларымыздың көптеген жетістіктері бар. Қалалық, облыстық конкурстарға қатысып, жүлделі орындар алдық, номинациялар алдық. Мысалы, айта кетсе, Ханшайым, Ханзада, қалалық конкурсы, біз жүлделі орындар алдық. Және оған қатар онлайн конкурстарға қатыстық. Онлайн конкурстарда да бізде жүлделі орындар алдық. Балабақшадағы бүлдіршіндер жан жақты қалалық облыстық жарыстарға белсене қатысады. Таяуда республикалық онлайн байқауға қатысып, жүлделі үшінші орынды қанжығаларына байлады. Гүлмира Аманбаева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.